Армысыздар, тікелей эфирде ақпарат, студияда Ләйлә Дулатқызы, Суырда аудармада әріптесім Самал Нұрым. Вакцина алмағандар жұмыстан шеттетіледі, өтемақыда төленбейді. Жұмыс берушіге сондай құқық берілген. Бұл жөнінде бас мемлекеттік еңбек инспекторы Төлеген Успанқұлов мәлімдеді. Денсаулық сақтау министрлігінің арнайы санитарлық нормасы күшіне енді. Құжатта міндетті екпе алмаған адамды жұмыс орнына жібермеу керектігі жазылған. Вакцина салдырмағандар ақылы ПТР-тест тапсыру шарт. Екі талапта орындалмаса, жұмыстан шеттетіледі. Тек екі жақты келісіміне қарай жалақының жартысы немесе ең төменгі еңбекақы мөлшері беріледі. Осыған қатысты сауалдар жиі кездеседі. Еңбек кодексінің талаптары бойынша жұмыс берушілер республиканың немесе өңірдің бас санитар дәрігерінің қаулысын негізге ала отырып, вакцина алмаған және ПТР-тестіден өтпеген жұмысшыларды еңбекке араластырмау керек. Денсаулық туралы кодекс бойынша бас санитар дәрігердің қаулысын орындау міндетті. Биыл 140 адам өндірісте қаза тауып, мыңнан астамы түрлі жарақат алды. Қайғылы жағдайдың көбі биіктен құлау, құрал саймандардың төбеден түсіп кетуі және мекеменің көлігімен жол апатына түсуге байланысты. 30%-ға тарта заң бұзушылықтар қауіпсіздік пен еңбек қорғау талаптарын орындамау салдарынан болып отыр. Жұмыс берушілерге техникалық тәртіпті сақтамағаны үшін 189 миллион теңге айыппұл салынған. Сондай-ақ биыл 318 қауіпті өндіріс ошағы жұмысын тоқтатты. Қостанай облысында соңғы аптада коронавирус жұқтырғандар көбейді. Өткен тәулікте олардың саны 128-ге жеткен. Екпе жұмыстары үшін 31 медицина мекемесімен 190 жылжымалы және тұрақты стационарлар жасақталған. Күні бүгінге дейін өңірде барлығы 325278 адам вакцина алды. Ориентировочно, значит, по нашей Кустанайской области. Шамамен облыс бойынша 18 жастан жоғары 505 мың адамға екпе салу межеленген. Бұл жұмысты арнайы оқып машықтанған 426 медицина қызметкері жүзеге асырып жатыр. Соңғы кезде коронавирус инфекциясының таралу көрсеткіші қайтадан өсуіне байланысты. Біз тұрғындарға барлық сақтық шараларын қатаң сақтау қажеттігін ескертеміз. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны біршама азайды. Өткен тәулікте ел бойынша 1742 адамнан ковид анықталған. Ал кеше қызыл аймаққа өткен Алматы облысы жасыл аймаққа, Қызылорда қауіпті сары деңгейіне шықты. Өңірлердегі эпидахуалды бағалау матрицасы бойынша Нұр-Сұлтан, Алматы қалалары, Қостанай, Павлодар, Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстары қызыл аймақта. Атырау, Қарағанды, Қызылорда, Шығыс Қазақстан облыстары қауіптің сары деңгейінде тұр. Қалған өңірлер жасыл аймақта. Жамбыл облысында екпенің бірінші компонентін салдырғандар 80%-дан асты. Дегенмен, індетті түбегейлі жеңу үшін бұл жеткіліксіз, дейді коронавирус инфекциясымен күреш жөніндегі азаматтық штаб мүшелері. Препараттар туралы жалған ақпарат таратып, көптің сеніміне селкеу түсіретіндер әлі де бар. Сондықтан ел үшін егілемін штабы жұмысты күшейтпек. Қазір екпенің тиімділігін түсіндіру шаралары барлық облыстар мен аудандарда жүргізілуде. Вакцинаның басты мақсаты ол ауруды 100% жұқтырмайсың деген сенімділік бермейді. Вакциналардың басты мақсаты ол өлімге алып бармау, ИВЛ аппараттарына жеткізбеу және ауруды жұқтырғанның өзінде жеңіл түрде ауырып өтуге алып барады. Шетел ақпараттары. Еуроодақ елдерінің басшылары ковид туралы жалған ақпарат таратушылармен күресті күшейтпек. Брюссельде өтіп жатқан саммитте осындай қаулы қабылданды. Әлеуметтік желідегі індет пен екпеге қатысты жалған ақпараттар одақ елдеріндегі вакциналау науқанына кері әсерін тигізіп отыр. Көшбасшылар Еурокомиссиядан одаққа мүше емес мемлекеттердің екпе сертификатын өзара мойындау бойынша жұмысты ілгерілетуді талап етті. Жалпы Еуросаммиттің алғашқы күні Польшадағы заңның үстемдік етуімен қарт құрлықтағы энергетикалық дағдарыс қағатысты ортақ мәміле жасалмады. Еске салсақ, Испания, Франция, Грекия, Италия мен Румыния Еуроодақтан газды бірлесіп сатып алу бағдарламасын қабылдауды ұсынған. Өзге мемлекеттер ештеңені өзгертудің қажеті жоқ, нарық бағаны өзі реттейді деген пікірде. Біз бағаның ауытқуын бақылауға қауқарлы механизмді қарастырып жатырмыз. Оның ішінде газды алып қоймаларда сақтау мәселесі де бар. Энергия тасымалдаушыларға бағаның өсуі Еуропаның климат саясатына кедергі келтірмеуі керек. Сондықтан бұл мәселе Еуропалық одақтың энергетика министрлерінің 90-дағы отырысында жете талқыланады. Әлемде коронавирустан 180 мыңға тарта медицина қызметкері қайтыс болған. Мұны Женевада өткен баспасөз мәслихатында Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас хатшысы мәлімдеді. Оның сөзінше, әлем бойынша медицина саласында 135 миллиондай адам жұмыс істейді. Ал 2020 жылдың қаңтарынан биылғы жылдың мамырына дейінгі аралықта ковидтен қаза тапқан медиктер туралы деректер 120 елден жиналған.
Непалдың батысында тасқын құрбандарының саны 77-ге жетті. Бұл аймақты топан жайлап, лай көшуіне толасы жаңбыр себепші. Сонымен қатар өзендер арнасынан асып, жолдар мен егістік алқаптарын су шайып кеткен. Айта кетсек, бұл мемлекетте муссон жауындары маусым айында басталып, күздің ортасына дейін жалғасады. Синоптиктердің хабарлауынша, Непалда нөсер әлі бірнеше күн жаууы мүмкін. Ресейдің Рязань облысындағы оқ-дәрі зауытында өрттен қаза тапқандар саны 16 адамға жетті. Бір адамды күйік шалып ауруханаға түскен. Тағы бір кісінің өлі тірісі әлі белгісіз. Ресей төтенше жағдайлар министрлігінің мәліметінше технологиялық ережелердің сақталмауынан өрт тұтанған. 160 шаршы метр аумаққа тараған жалын сөндірілді. Оқиға орнында әлі де құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Ел жаңалықтары, Шығыс Қазақстан облысында кәсіпкерден 30 миллион теңге бопсалағандар қолға түсті. Ұйымдасқан қылмыстық топтың жолын полицейлер кескен. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің хабарлауынша, 31 жастағы жергілікті тұрғын шаруа қожалығының иесінен 30 миллион теңге көлемінде ақша талап еткен. Кәсіпкер құқық қорғау органдарына арызданған соң, күдікті мен оның сыбайластарын ұстау операциясы жүргізілді. Белгілі болғандай, бұл істегі басты фигурант бұрын бірнеше рет сотталған. Тексеру барысында оның заңсыз әрекеттерін растайтын айғақ заттарда табылды. Кінәсі дәлелденсе 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жалғастырамыз. Сенатта жаңартылған құрамдағы өңір депутаттық тобының отырысы өтті. Аталған топ аймақтарды дамытуға қатысты ұсыныстар әзірлеуге кіріскен. Зерделенген мәселелер жыл соңында өтетін парламенттік тыңдауға жіберіледі. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев мемлекет басшысы өңірлерді дамытуға баса мән беріп отырғанын, соған байланысты депутаттардың алдында маңызды міндеттер тұрғанын айтты. Депутаттық топтың отырысында өңірлік дамуға қатысты бірқатар өзекті мәселе көтерілді. Ауыл халқын сапалы ауызсумен қамту мен инфрақұрылымдық даму уына жағдай жасау мәселесі қаралған. Еңбек күші тапшы өңірлерге жұмысшыларды тарту сынды мәселелер де бар. Депутаттық топ өзіне берілген өкілеттіктер аясында президент тапсырмаларының іске асырылу барысына бақылау жүргізе алатынын атап өткен жөн. Сондай-ақ, осы салада заңнамалық ұсыныстар әзірлеу мүмкіндігін де тиімді пайдаланасыздар деп ойлаймын. Маңғыстау облысынан Алматы қаласына қатынайтын екі бірдей жолаушылар пойызы толықтай жаңартылды. Оның біреуі кеше жолға шықты. Заманауи вагондар еліміздегі тұлпар зауытында құрастырылған. Нұрлы жол инфрақұрылымды дамыту бағдарламасы аясында өнеркәсіпті дамыту қоры акционерлік қоғамының қаржыландыруымен сатып алынды. Тағы бір жаңалық, жаңа пойыздарға пилоттық жоба ретінде бір әйелдер вагоны қосылды. Жаңа вагондар бейне бақылау, ауа баптау және өрт сөндіру жүйелерімен жабдықталған. Сондай ақ тоңазытқыш, микротолқынды пеш, ауызсу және ыстық су да бар. Купе мен дәліздерде ұялы телефонды қуаттайтын USB порттары қойылған. 36 орындық әйелдер вагонында да мұның барлығы қарастырылған. Өте нашар болды енді. Ол кезде кондер болған жоқ. Терезеден шаң болса шаң болатын. Қазір енді барлық жері жасалған ғой, енді новый вагон болғасын. Халыққа жағдай жасалған жалпы. Әйелдер қысылуы мүмкін. Сол себепті жеке өздерінде вагон болған дұрыс деп ойлаймын. Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы соңғы жылдарда 1153 вагонды жаңартты. Оның 141-і Маңғыстау облысына алынған. Алматыға қатынайтын екі пойызда 90 вагон бар. Қалғандары Маңғыстау-Нұрсұлтан және Атырау-Маңғыстау пойыздарына тіркелген. Маңғыстау-Алматы пойызы бойынша жылдың соңына дейін жаңа бағыт жоспары әзірленеді. Соған сәйкес жолда жүру уақыты 2,5 сағатқа қысқарады. Ал әйелдер вагонын қосуды жолаушылар арасында жүргізілген сауалнама негізінде қолға алдық. Алдағы уақытта әйелдер вагоны Алматы Өскемен бағытындағы пойыздарда болады. Компания 2020-2029 жылдарға арналған стратегияға сәйкес 500-ге жуық жолаушылар вагонын алуды көздейді. Оның ішінде мүмкіндігі шектеулі адамдарды отырғызуға арналған арнайы орындар мен көтергіш құрылғысы бар вагондарда болмақ. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Дүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы. Петропавлдағы бірнеше мектепке алаш қайраткерлерінің есімі берілді. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай шаһардағы білім беру және спорт мекемелеріне Ахмет Байтұрсынов, Смағұл Садуақасов, Алихан Бөкейхан сынды ұлт зиялыларының атын беру туралы ономастикалық комиссияға ұсыныс түскен. Облыстық мәслихат сессиясында бұл бастама депутаттар тарапынан қолдау тапты. Петропавл қаласының нөмір 2-ші орта мектебіне алаш арсы Смағұл Садуақасұлы біздің жерлесіміз, нөмір 25-ші орта мектепке Алихан Бөкейханның, нөмір 9-ші орта мектепке Ахмет Байтұрсынның және де ұлттық спорт түрлерінен спорт мектебіне Қажымұқан Мұңайтбасовтың есім беру бойынша құжаттар республикалық ономастика комиссиясының қарауына жолданды. Әзірге осы, алда ауа райы болжамы. Амандықта жүздескенше.
Армысыздар 23 қазан сенбіге арналған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Петропавл мен Көкшетауда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Петропавлда күндіз 8, түнде 4 градус жылы. Көкшетауда ауа температурасы күндіз 0-ден 9, түнде 2 градус жоғары. Қостанайда синоптиктердің болжамы бойынша қар аралас жаңбыр жауады. Күндіз термометр бағаны плюс 9, түнде плюс 3 градусты көрсетеді. Павлодарда қар аралас жаңбыр жаууы мүмкін. Күндіз 9, түнде 2 градус жылы. Орталықта күн бұлтты, Қарағандыда сынап бағанасы күндіз 8 градус жылыны көрсетеді, түнде 0. Жезқазғанда күндіз 14, түнде 1 градус жылы. Шығыста жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, Семейден Өскеменде термометр бағаны күндіз плюс 6, түнде плюс 1 градусты көрсетеді. Батыста күн ала бұлтты, Оралда күндіз 16, түнде 1 градус жылы, Атырауда күндіз плюс 17, түнде плюс 9. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз 0-ден 15, түнде 3 градус жоғары. Ақтауда күндіз 19, түнде 9 градус жылы. Күнгейде көшпелі бұлт шығады, Талдықорғанда термометр бағаны күндіз плюс 9, түнде минус 4 градусты көрсетеді. Қызылордада күндіз 12, түнде 4 градус жылы. Түркістанда күндіз плюс 9, түнде 1 градус суық. Таразда ауа температурасы күндіз 0-ден 7 градус жоғары, түнде 2 градус төмен. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, күн ала бұлтты Шымкентте күндіз 11, түнде 1 градус жылы. Алматыда сынап бағанасы күндіз плюс 6, түнде минус 1 градусты көрсетеді. Нұрсұлтанда ауа температурасы күндіз 0-ден 10, түнде 3 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.